Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Көңіл күйлеріңіз қалай? Кешегі алған 4 күндік білімдерді өздеріңіздің есептеріңізде қолданып жатырсыздар ма? Практика жүзінде пайдаланып жатырсыздар ма? Логикалық есептерді шығара алдыңыздар ма? Яғни, тапсырманы орындап жіберген барша өзімнің оқушыларыма рахметімді айтамын. Өйткені тапсырмаларды өте керемет орындағансыздар. Барлықтарымызды жақсы нәтижеге, жақсы результатқа жетуге шақырамын. Енді қараңыздар, біз өткен сабақта көбейтудің әдіс-тәсілдерін бастаған болатынбыз. Оннан үлкен сандарды көбейту, яғни екі таңбалы сандарды бір-біріне көбейтудің бірінші әдісін көрсеткен болатынмын. Және де екі таңбалы санды 11-ге көбейтудің әдіс-тәсілдерін көрсеткен болатынмын. Және кейбір екі таңбалы сандарды көбейтудің, яғни нақты бір ережеге сүйене отырып, көбейтудің ережелерін көрсеткен болатынмын. Яғни ол жерде авы көбейту асы, яғни берілген санның ондықтары бірдей болу керек, және бірліктерінің қосындысы онға тең болу керек тұғын. Сонда есептерді шығарудың оңай әдіс-тәсілдерін көрсеткен болатын. Ал енді бүгінгі сабақта біз 12 санын 2 таңбалы санға көбейту, және де кез келген 2 таңбалы санды Фераль әдісімен көбейтуді үйренетін боламыз. Бүгін 2 таңбалы санды 2 таңбалыға Фераль әдісімен көбейтуді, егер уақыт болып жатырса, 3 таңбалы санды 2 таңбалы санға Фераль әдісімен көбейтудің әдіс-тәсілдерімен сіздермен бөлісетін боламын. Демек, есептерді егер де осы екі таңбалы бүгінгі негізгі тақырыбымыз осы Фераль әдісімен кез келген екі таңбалы сандарды көбейтуді жақсылап меңгеріп алатын болсақ, жақсылап ойша есептеуге үйреніп алатын болсақ, алдағы уақытта бізге көбейту мүлде кедергі келтірмейді. Сол себепті барлықтарыңызға іске сәт, қалам қағаздарыңызды дайындап, менімен бірге есепті түсініп алуға сіздерді шақырамын. Білім сіздерге жеңіл, оңай, әрі пайдасын келтірсін деп Аллах тағаламнан сұраймын. Енді ары қарай менімен бірге есеп шығаруға дайын болсаңыздар, кеттік есепті шығаруды бастайық. Екі таңбалы санды 12-ге көбейту. Екі таңбалы санды 12-ге көбейту үшін сол сандардың бірліктерін көбейтіп, көбейтіндіге жазамыз. Сол бірліктерді қосып, көбейтіндінің ондығына жазу керек. Ондықтарын көбейтіп, жүздігіне жазамыз. Мысалы, мысалы 14-ге 12-ні көбейтейік. Бірінші жолы жаңа айттым, бірліктерін көбейтіп, арқасынан бастап жазамыз. 4-ге 2-ні көбейтеміз, 8, демек 8-ді артына жазып қоямыз. Екінші, 4-ге 2-ні қосамыз, 6. 6-ны 8-дің алдына ондығына жазамыз. Үшінші жолы 1-ге 1-ді көбейтеміз, яғни ондықтары 1 болады. Сонда 168 болды. Екінші, тағы да бір мысал келтірейін. 13-ге 12-ні көбейтейік. Бірінші жолы 3-ге 2-ні көбейтеміз. 6 соңына жазып қоямыз. Екінші жолы 3-ге 2-ні қосамыз. 5 6-ның алдына ондығына жазамыз. Үшінші жолы 1-ге 1-ді көбейтеміз, 1, яғни 156. Егер бірліктер көбейтінділері 10-нан асса, онда көбейтіндіге бірлігін жазамыз, ал ондығына бірліктерді қосып, бірліктердің қосындысына қосамыз. Бірліктер қосындысы 10-ға толса, не 10-нан асса, бірлігін санның келесі цифрына 1-ді қосып, оны 1-ге көбейтіп, нәтижені көбейтіндіге жазамыз. Енді осыған қарай мысал айтайын.
Мәселен, 16-ға 12-ні көбейтейік. Бірінші жолы 6-ға 2-ні көбейтеміз. 12. Екісін жазамыз да, бірін ойда сақтаймыз. Екінші жолы 6-ға 2-ні қосамыз 8. Ойдағы 1-ді қосамыз, тең болады 9. Ондыққа жазамыз. Үшінші жолы 1-ге 1-ді көбейтеміз. 1. 192 болды. Осылай шығара береміз. Енді 12-ге 19-ді көбейтейік. Бірінші жолы 2-ге 9-ді көбейтеміз. 18. 8-ін жазамыз. Екінші жолы 2-ге 9-ді қосамыз. 11. Ойдағы 1-ді 11-ге қосамыз. 12 болады. 2-сін жазамыз да, тағы да 1-ін ойға аламыз. Үшінші жолы 1-ге 1-ді көбейтеміз. 1. Ойдағы 1-ді қоссақ 2. 228 болады екен. Бұл 10-нан 19-ға дейінгі сандарды көбейту үшін, яғни 12-ге көбейту үшін қолданылады. Енді 20-ға, 20 мен 30-дың арасында, 30 бен 40, 40 пен 50-дің арасындағы сандарға көбейткен кезде кішкене сәл басқашала болады. Ол қалай болады? Енді қараймыз. 20-ға 12-ні көбейтейік. 20-ға 12-ні көбейту үшін 0-ге бірінші жолы 0-ге 2-ні көбейтеміз, 0 шығады. Соңына 0 жазып қоямыз. Екінші жолы 0-ге 2-ні қосамыз. 2 болады. Тәжірге 2-ні жазып қояйық бақа. Үшінші жолы 2-ге 1-ді көбейтеміз. 2. 220. Бірақ 220 шықпайды. Не істейміз? Яғни, мына жерге 10-дығына 2 қосамыз. Сонда 240 болады. 21-ге 12-ні көбейтіп көрейік. Бірінші жолы 1-ге 2-ні көбейтеміз. 2. Екінші жолы 1-ге 2-ні қосамыз. 3. Үшінші жолы 1-ге 1-ді көбейтеміз. 1 болады. Сонда 132. Бұған плюс 2-ні қоссақ 152 болады. Енді қараңыздар. 20 мен 29-дың арасындағы сандарды көбейткен кезде 10-дығына 2 қосылады. Тағы да бір мысал көрсетейін. 27-ге 12-ні көбейтейік. Бірінші жолы 7-ге 2-ні көбейтеміз. 14. 4-ін жазамыз да, 1-і ойда. Екінші жолы 7-ге 2-ні қосамыз. 9. Ойдағы 1 мен 10 болады. 1-і ойда, 0-ін жазамыз. Үшінші жолы 2-ге 1-ді көбейтеміз. 2. Ойдағы 1 мен 3 болады. Жаңа айтып кеттім, 20 мен 29-дың арасындағы көбейткен кезде 10-дыққа 2 қосылады деп. Сонда плюс 2 қосамыз. Сонда болады 324. Енді 30 бен 39-дың арасындағы сандардың 10-дығына плюс 4 қосылады. Бір мысал келтіріп отырайын әр қайсысына. 35-ге көбейтеміз 12-ні. Бұл болады. Бірінші жолы 5-ге 2-ні көбейтеміз 10 болады. 0 жазылады. Екінші жолы 5-ге 2-ні қосамыз 7 болады. Ойдағы 1-мен 8 болады. 8-ді жазамыз. Және де үшінші жолы 3-ге 1-ді көбейтсек 3 болады. Сонда мына жерге 3. Бұған плюс 4-ті 10-дығына қосамыз. Қалай болады? 0, 4-ге 8-ді қосамыз. 12, 1 ойда. Сонда 420 болады екен. Ары қарай кеттік. 40 пен 49 арасындағы сандарға 10-дығына плюс 6 қосылады.
арасымен бүйтіп бөліп жазып қояйық, олай қарай. Плюс 6 қосылады. Енді кеттік. 46-ға 12-ні көбейтеміз. Бірінші жолы 6-ға 2-ні көбейтеміз. 12, 2-сі жазылады. Екінші жолы 6-ға 2-ні қосамыз. 8, ойдағы 1-мен 9 болады. Мына жерге 9-ды жазып қоямыз. Үшінші жолы 4-ге 1-ді көбейтеміз. 4. 492. Бұған плюс 6 қосылады ондығына. Сонда қалай болады? 2, 15, 1 ойда, 4-ге 1-ді қоссақ 552 болады. Ары қарай, 50 мен 59 арасындағы сандарға ондығына плюс 8 қосылады. Енді шек кеттік. 53-ге 12-ні көбейтеміз. Бірінші жолы 3-ге 2-ні көбейтеміз 6. Екінші жолы 3-ге 2-ні қосамыз 5. Үшінші жолы 5-ге 1-ді көбейтеміз 5. 556. Бұғының ондығына плюс 8 қосылады. Сонда 6, 13, 1 ойда 636 болады екен. 60 пен 69-дың арасындағы сандарға 100-дігі мен плюс 10-дығына плюс 10 саны қосылады. Бұл қалай болады? 62-ге көбейтейік 12-ні. Бірінші жолы 2-ге 2-ні көбейтеміз 4. Екінші жолы 2-ге 2-ні қосамыз 4. Үшінші жолы 6-ға 1-ді көбейтеміз 6. Сонда 644. Бұған қосылады 10. Сонда 744 болады. 70 пен 79 сандарының арасының 100-дігіне және 10-дығына плюс 12 қосылады. Кеттік ендеше. 74 көбейту 12. Бірінші, 4-ге 2-ні көбейтеміз 8. Екінші, 4-ге 2-ні қосамыз 6. Үшінші, 7-ге 1-ді көбейтеміз 7. Бұған 10-дығы мен 100-дігіне 12-ні қосамыз. Сонда 888 болады екен. 80 мен 89 арасындағы сандардың 100-дігі мен 10-дығына плюс 14, яғни 14 саны қосылады. Мысал келтірейік. 86-ға 12-ні көбейтейік. Бірінші жол 6-ға көбейтеміз 2-ні, тең болады 12, 2-сі жазылады, 1-і ойда. Екінші жолы 6-ға 2-ні қосамыз 8 болады, ойдағы 1-мен 9 болады, 9. Үшінші жолы 8-ге 1-ді көбейтеміз 8-дің өзі. 892, бұған қосамыз 14-ті. Қосайық, 2-нің өзін жазамыз, 9-ға 4-ті қоссақ 13, 1 ойда. 8-ге 1-ді қосамыз 9, ойдағы мен 10, 1032 болды. 90 мен 99 арасындағы сандарды 12-ге көбейткенде 100-дігі мен 10-дығына 16 саны қосылып отырады. 98-ге көбейтейік 12-ні. Кеттік. Бірінші жолы 8-ге 2-ні көбейтсек 16, 6-сы жазылады да 1-і ойда. Демек 6-сын жазып қоямыз. Екінші жолы 8-ге 2-ні қоссақ 10 болады, ойдағы 1-мен 11. Яғни 1-і мына жаққа жазылады да ғана, 1-і ойда болады. Үшінші жолы 9-ға 1-ді көбейтсек 9, ойдағы 1-мен 10 болады. Қазірше 1016 болады. Бұған плюс 16-ны қосатын болсақ 100-дігі мен 10-дығына бұл болады 6, 1, 6 және 2. 2616 болады екен. Екі таңбалы сандарды Фераль әдісімен көрсетті.
көбейту. Бұл әдісті егер үйреніп алатын болсаңыздар, мүлде екі таңбалы сандарды көбейтуде ешқандай қиындық тумайтын болады. Көбейтіндінің бірлігін алу үшін көбейткіштердің бірліктерін көбейтеді. Ондығын алу үшін біреуін ондығына, бірлігін ондығына, ондығын бірлігіне көбейтіп қосындыны. Ойға алған санды қосып, жүздігін алу үшін ондықтарын көбейтеміз. Мысал келтірейік. Кез келген екі таңбалы санды. Бұл кәдімгі бағандап қосуға да ұқсайды. Мысалы, 27-ге көбейтейік 38-ді. Бұны қалай аламыз? Қараңыздар. Бірінші баған түрінде жазып аламыз. 27-ге 38. Демек, бірінші 7-ге 8-ді көбейтеміз. 56. Есі ойда. Енді екінші не істейміз? Екінші мынандай диагональмен бір-біріне көбейтіп қосамыз. Бұл деген сөз, мен бірінші жолын жазып кетейін. Бірінші жолы 7-ге 8-ді көбейттік. Бұл 56 болды. 6-сын мында жазамыз да, 5-сын ойда аламыз. Екінші жолы, қараңыздар, диагональмен. Мынаның ондығымен екінші санның бірлігін, екінші санның ондығымен екінші санның бірлігін көбейтеміз. Және қосамыз. 2-ге 8-ді көбейтеміз. Қосу 3-ге 7-ні көбейту. 2-ге 8-ді көбейтсек 16, 3-ке 7-ні көбейтсек 21, сонда 37 болады. 37-ге 5-ді қосамыз, сонда 42 болады. Демек, мына жеріміз 2, мына біз 4-ті ойда қыламыз. Мен сіздерге мына түсінікті болу үшін мына жолды түсіндіріп жатырмын. Енді 2-ге 3-ті көбейтсек 6, ойдағы 4 пен 10 болады. Сонда 1026 болады екен. Келесі мысал, 37-ге 43-ті көбейтейік. Бұл жерде не істейміз? Баған түрінде кәдімгідей жазып аламыз. 43-ті көбейтеміз. Бірінші, 7-ге 3-ті көбейтеміз. 21, 2-сі ойда. Және бұлай, мен басқа түспен жасап көрейін. Бұлай диагональнан көбейтеміз. 3-ке 3-ті көбейтсек 9, 4-ке 7-ні көбейтсек 28. 28-ге 9-ды қоссақ 37, 37-ге 2-ні қоссақ 39. Яғни 9-ы жазылады да, 3-і ойда. 3-ке 4-ті көбейтсек 12, ойдағы 3 пен 15. Сонда 1591 болады екен. Кез келген 87-ге көбейтейік 63-ті. 87 көбейту 63. Бұл жерде не істейміз? Бірінші бірліктерін көбейтеміз. 21 болады, 2-сі ойда. Енді бұлайша көбейтеміз. Мынандай диагональ, не? 8-ге 3-ті көбейтеміз. 24. 6-ға 7-ні көбейтеміз. 42. 42-ге 24-ті қосатын болсақ, 66 болады. Ойдағы мен 68. 8-і жазылады да, 6-сы ойда болады. 8-ге 6-ны көбейтсек 48. 48-ге 6-ны қоссақ 54. Сонда тең болады. 5481 болады екен. Тағы да осы 5-6 мысал тағы көрсетейін. 48-ге көбейтеміз. Мәселен 29-ды. Баған түрінде жазып аламыз. 48 көбейту 29. 9-ға 8-ді көбейтсек 72. Бірліктерін көбейтеміз. 7-сі ойда. 4-ке 9-ды көбейтеміз. 36. 8-ге 6-ны көбейтеміз. 8-ге 2-ні көбейтеміз. 16. 46-ға 16-ны қосатын болсақ, қосуды өткенде үйретті. Мен ондықтарын қосып аламын. Мысалға 36 және бізде 16 деген бар. Ондықтарын бірінші қосамыз, одан кейін бірліктерін қосамыз. 30-ға 10-ды қоссақ 40, оған 12-ні қоссақ 52, 52-ге 7-ні қоссақ 59. Сонда бізде 5-і ойда болады.
елу тоғыз болды, тоғызын жазамыз, бесі ойда болды. Төртке екіні көбейтеміз, сегіз, ойдағы беспен он үш болады. Сонда мың үш жүз тоқсан екі болады екен. Кеттік ары қарай. Жетпіс тоғызға көбейтейік тоқсан екіні. Енді үлкен сандарды көбейтіп көрейік. Кәдімгі баған түрінде жазамыз. 79-ға 92-ні көбейтеміз. 9-ға 2-ні көбейтсек 18, 1-і ойда баған түрінде көбейтеміз және қосамыз. 7-ге 2-ні көбейтсек 14 болды. 9-ға 9-ді көбейтсек 81 болды. Демек осыны қосамыз. 80-ге 10-ді қоссақ 90, 4-ге 1-ді қоссақ 5, сонда 95. Ойдағы 1-мен 96 болады. Ойда 9 саны. 7-ге 9-ды көбейтсек 63, 63-ге 9-ды қоссақ 72 болады. Сонда жауабы 7268 болады. Тағы да 99-ға көбейтейік 89-ды. Біз қазірше екі таңбалармен жұмыс жасап жатырмыз. Баған түрінде жазып алайық. 99 бен 89-ды. 9-ға 9-ды көбейтсек 81, 8-і ойда. 9-ға 9-ды енді диагональнан көбейтіп қосамыз. 9-ға 9-ды көбейтсек 81, 9-ға 8-ді көбейтсек 72. Қосып аламыз. 80-ге 70-ді қоссақ 150. 150, 153. Және де 153-ге 8-ді қосамыз. Сонда 161 болады. 161-дің бірін жазамыз. Және 16 ойда болады бізде. 8-ге 9-ды көбейтсек 72. 72-ге 16-ны қосамыз. 88. Сонда бізде жауабы 8811 болады. Енді үлкен сандарды көбейтуді әдейі көрсетіп жатырмыз сіздерге. Енді 99-ға мен 99-ды көбейтейін. Ең үлкені. Кеттік ары қарай. 99-ға 99-ды былай жазып аламыз. Сонда бірінші бірліктерін көбейтеміз. 81 болады. 8-і ойда. Және бұлай қарай тағы қосамыз. Диагональнан көбейтіп. 81-ге 81-ді қоссақ 162. 162-ге 8-ді қоссақ 170. 0-і жазылады тағыны. 17-сі бізде ойда болады. Дұрыс қой. 9-ға 9-ды көбейтетін болсақ 81. 81-ге 17-ні қоссақ сонда 90. 8 болады. Сонда 9801 болады екен. Жалпы сіздерге бүгінгі екі таңбалы сандарды Феррале әдісімен көбейтудің екі таңбалыға қолданылуын сіздерге көрсеттім. Ертеңгі сабақта үш таңбалы мен екі таңбалы сандарды Феррале әдісімен көбейтуді ашық, анық түрде тағы да көбейтуді көрсететін боламын. Бүгінгі сабағымыз осыменен өз мәресіне жетті. 12 санына кез келген екі таңбалы санды көбейтуді және Феррале әдісімен екі таңбалы кез келген екі санды көбейтуді көрсеттім. Тапсырмаларды орында WhatsApp желісіне жіберулеріңізді сұраймын ертеңге дейін. Ертең сіздермен бұдан да керемет сабақтармен жүздесетін боламыз. Және кешегі логикалық есептің жауабын қазір жүктеймін. Барлықтарыңызға іске сәт, ертеңге дейін тапсырмаларыңызды күтемін.